Ана өзі. Так, қалаға әлі бізде де 70 километрдей бар. Что-то тамақ сұрап келем ау мына жерден. Анау что-то. Ай, ай. Не жатыр? Ей. Анау кім? Ыңқылдап жатқан несі? Ай, братан, сіз мен. Ай. Жібермеймін сені. Братан, мұртыңды қырып берейін, братан, жіберіңізші, өтініш. Аяқта не болады? Братан, мен мына жерден барып келем ғой. Бала саған бар мен, братан, мен кетуім керек мына жерден тезірек. Братан, братан, өтініш. Бәріңіз пұлолардың бәріне маған осындай. Не болып жатыр мына жерде? Күнде не істеген маған, күнде осындай зорлық, зомбылық көрсеткен, братан. Осындай зомбылық көрсетті, мен осындай түрім, осындай. Аңдып көремін ғой мына жерде. Не болып жатыр? Ай. Ай, братан, ай. Ай, ұрмаңыз, братан. Қандай пистолет, братан, қойсай. Братан, мен бала. Братан, мен бала саған бар, братан. Қандай макар. Мен атым Серікбол, братан. Қандай макар? Серікбол? Иә. Менің атым Жұмабектің бажасы, жотам. Ол көтің қысы, братан, ой. Ей, қалай? Не қырылып отыр? Бауырым, не деген деп тұрсың? Ай, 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 жоқ, жоқ, атпаңыз. Көзіңе екінші фингал салып берейін бе? Самаңызшы, братан, өтініш, мен сізден қорқам. Ей? Ой, байқап қойды мені. Кім ол? Кім ол, братан, кім ол? Біреу келіп тұр ма? Кән, шығарсаң жақтан, мен жоқ, сізге көмектесемін. Братан, шығарсай мені, шығарсай жақтан. Көмектесемін мен саған. Ана, келе. Так, что-то ананы қинап жатқан сияқты. По идее, мен машинадан автоматты алып келем ғой, что-то. Короче, екі пистолетімді алып алдым. Машина как раз менде пистолет бар еді. Что-то ана баланы құтқарғым келіп тұр мен. Не болып жатыр екен ол вообще? Барайық құрсын. Мына ауылда что-то олардан басқа ешкім жоқ сияқты ма? Не өле? Так, жай сөйлейік. Ебай, не істеп отыр бұлар? Братан, мен не істеп жатырсың? Қуасыз ба? Демеймін, құрыңдар. Демеймін, демеймін. Тамақсың ба? Мына балық. Ана что-то сәлем көрші, сәлем көрші дейік. Братан, ол сіздің мұртыңыз немене бәле, қырмайсыз ба? Қанша жыл қырынбағансыз? Қырмаймын. Бұрында. Ну, Гүлбану, братан, өйтіп маған жақындамаңыз, мен натуралмын, братан. Жақындамаңыз. Мұртқа шықпаған жөн ғой бұл негізі. Өзім мұртың брендовый. Ана тиктоктағы мұртың брендовый деген сен ба, братан? А, тупой мен, айбай, көмек, көмек. Тыныш. Бұлат, көмектес маған. Тоқта, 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 тоқта. Тоқта, атам, атам, тыныш е, тұр, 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 сындырма. Айыр жібер мынаны. Көріп тұрсың ғой пистолетімнің қолымдағы. Әкел қолыңдағыны, әкел қолыңдағыны. Әкел, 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 әкел. Ей, әкел деймін. Әкел, әкел, әкел. Ой, мынау ешекте пистолет бар ма? Сындырсаң бір оқ өлесің. Е, мал. Тоқта. Е, анау қаяқта? Ей, ей, туп, болып кетеді. Туп. Ей, тыныш, отыр, ей, отыр. Анау біз қамап кетті. Анау кім, ей? Кімсіңдер? Себастьян болып қойды. Мына есік қаяқта мынақта, е? Мынақта Себастьян болып, ана екі адамды бар. Түрмеге қамап. Е, бам. Е, жақсы бала. Анау, анау сонда. Кім ол сонда? Жақсы бала деген сен ба? Ой. Мен зорламақшы. Қойшы. Е? Е, кімді алдаған келіп отыр, е? Қолын көтер. Е? Қолын көтер, ё-моё. Ана кір анаған. Кір анаған деймін. Сотам Зиги, не жаңалық, не хабар? Е, кір деймін анаған. Тағы, тағы сындыр, өлтір жерім. Қызыл киіп алған Блатан белгіңіз, нақа, нақа келіңізші. Анау, анау бала емес па мені түнде зорлайды. Күнде, күнде, түнде зорлайды. Ош, нақа блогы жетпейді. Анау сені алдап жатыр, ана мұртын көрдің ба? Мұртының өзі брендовый ананың кәдімгідей. Е, тыныш е, тұр орныңда. Братан, көтіңізді көтеріп бір секіріңіз, мен сіздің астыңызға блок қойып жіберемін. Ой, молодец, братан. Е, сенің дауысың прикольный екен да, е, кімсің? Братан, мен дейтін осы әлемді басқарушы нуб деген, ой, нуб емес, ло деген мен боламын. Түрің немене байлашы, таяқ жегенсің бе әбден? Е, Дану, қалай түрім? Түрім әдемі, қарсы қыздар сынатын түрім бар. Сені қанша уақыттан бері зорлап отырмын мынау? Ә, бұл 2 күн болды, короче. Зорлап, зорлап бітті. Қаяқты? На, е, на. Бала саған бар менде. Үстіңе киіп алсай, нан, киіп алсай. Киіп. Үстіме берген киімін қарасай, ана мазганың үстіне. Нан киіп ал, нан киіп ала сал, пока что. Бұл мені зорлағаны аздай, еще бұл мені бар емес па? Ана жақта көрдің ба, ана жақта бір бау-бақша бар емес па? Мына гүлдерді бүкіл егуге мен есет. Ей, пистолетім, пистолетім лақтырып жібер. Қаш! Тоқта, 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 жап, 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 жап. Ну, қаш тез-тез. Кімсің, кімсің? Кім болсаң да қаш тез-тез. Қашқанда қақасам мен. Өу, тоқта. Сен біреусің, біз екеуміз. Тоқта, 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 тоқта. Менде де пистолет бар, менде де пистолет бар. Нуб. Кел бер пистолет. Кел, кел, парадан ба? Сен мұртың надоел шығарды ғой. Қолыңдағы айбалтаңмен бірге көтіңді айырып жіберейін. Е, тоқта, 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 тоқта. Е, менде де бар пистолет. Тыныш, тыныш, тыныш. Артур, Артур, Артур. Артур. Давай, давай. Менде де пистолет бер, чё там? Е, қаша берсе, қаш, қаш, қаш. Қақпен қасам, қақпен қасам. Мә, блок, блок, қаш, қаш десе. Е, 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 жай, тыныш, тұр, тұр. Е, тұр. Менде де пистолет бар, чё там? Анада оғы жоқ, менікінде бар. Тоқта. Қаш тез-тез. А! Тупой, тыныш, тұр, ей, тұр, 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 тұр. Дайрамға бастарыңа тас лақтырып жіберем. Мына көріп тұрсың ба, бензопиланы? Қара, короче, мен былай істей аламын, мына қара. Мына блоктарды, короче, өйстіп, өйстіп сындырасың да ше. Қара, қара, қарап ал дұрыстап. Короче, бүйтесің да, үшіп сүйіп алсақ кетесің өйстіп. Сүй, қаш! Ема, таң атып кеткен ба не? Қаяқтан анау? Жаңағы, жаңағы қаяқта? Ана екеуі қансызды ғой, мына қаным асып кетті ғой, еба. Қаштым, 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 қаяқтан анау? Е, бері кел, бері кел, жүр кеттік. Е, анау шыққан. А! Мынау келе жатқан несі, мазда. Тоқта, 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 мен оған есік қойып кетемін. Қаш, нуб. Нуб, саған. Аяғым, аяғым қанап кетті. Ана, ана, қана, аяғын, бері кел, бері кел, бері кел. Машина, машина, машина. Еу, еу. Көттерімді айырыңыз. Тоқта, тоқта. Қызылдағы, брат, ана көтек біреуіміз ғой, біз екеуміз ғой, ана көтін айырып кетейік та бар, забыл. Миын асып. Е, сен пистолет ұстай аласың ба? Ұстай алғанда, иә. Пистолет деген ол бір. Короче, атасың анаған. Енді қалаш. Былайынан ба? Е, атпа маған, ойбай. Жаман нәрсе бұл. Тоқта, ана ату керек па ананың кәдімгі көтін айырып кетемін, тоқта. Е, абай, ода да пистолет бар. Мені қанша күн қинады ғой бұл, қақта. Өу, қақта, Исак. Сық бері, мазга жоқ. Енді қалашына кел. Е, анада автомат, қаш. Қаш, анада автомат. Беге, беге, машинаға отыр, машинаға отыр, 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 отыр. Атып үйрену керек еді. Отыр. Тупой багажникке анау атсасыз не істейсің қазір? Қаштық. Пофиг. Атпа, атпа, нуб, атпа. Пистолет лақтырып кеттім, брат. Анау қалып қойды, болды, все, біз алыстап кеттік. Болды, осы жерде тоқтасай. Ема, анау, анау алыстап кеттік, короче. Е, короче, мен қала, мен, е, сен өз үйің бар ма? Үйім, үй дегенде мен дейтін мынандай ағаштарға бүйтіп сығамын да, короче, үстіне сығып кетемін, соның үстінде жатамын ғой, күнде сөйтіп тұрмын. Өйстіп па? Эй, Эй, тупой. А, қолыңдағын бере тұршы маған. Жоқ, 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 бермеймін. Короче, е, сен үйің жоқ па? Үйің жоқ па? Айтсай бір, үйің жоқ па? Үйім жоқ, осындай жерлерге бүйтіп тұрамын да, жатамын да, ұйықтай беремін осындай жерлерде. Тупой. Е, мен қала деген не екенін білесің ба, әйтеуір? Город дейді ғой. Қала деген, қала деген, қандай, сіз атын қалам ба? Ой, қумаш, кәдімгі қалада? Ол қандай ол? Е, короче, дәу ғимараттар бар, анау мынау, кәдімгі өмір сүресің менімен. Сенімен өмір сүрем, мен қызым бар ғой, тупой, бала шағам бар ғой, мен әйелім бар ғой. Ол қаяқта? Олар білмеймін қаяқта екенін, мен білмеймін қаяқта жүргенін. Ана Исак мен үйде тапқан жерімде түнде алып кетіп қалды да, мені есіктен де зорлайды. Ой. Е, айта ма? Тоқта. Ей, тупой. Тоқта, тоқта. Е, короче, мен саған көмектесемін табуға ше, бірақ менімен мен дос болады, дос болуым керек менімен ше. Өзім четкий, четкий бала сияқты. Не сенімен дос болмаймын. Неге деп сұрасың? Не үшін? Неге деп сұрасың? Неге енді айтсай? Көтің тасқа еге. Кеттік. Е, жыныма тимеші. Ой, жынды, ой, қойқой. Бермей, машинаң не Қойқой. Е, короче, қалаға барамыз ертең, көрші, мен сені құтқарым қайда, рахмет айтпайсың ба? Көтер, Е, атың кім сен, нуб? Атың кім? Менің атым Серікбай. Серікбай? Иә, неге Серікбай деп сұрасай? Сен нубсың, мен пром, короче. Не үшін ал Серікбай атың? Сол үшін. Кеттік. Тупой. Ебам, мынаны. Кет, не, ана жаққа, е, ана жаққа шығып алайық, жүр. Короче, менің атым, мен, короче, мен промын, сен нубсың. В общем, біз нуб пен про болып жүруіміз керек. Потом менің атым Абук, короче, Абук дей берсең болады. Абок, бабок. Всё, кеттік қалаға. Сен ба?